Енді кәсіпкерлер үшін электр желілерін қостыру біршама жеңілдетілді. Мәселен, электрмен жабдықтау желілеріне қосылу үшін техникалық шарттарды беру мерзімі 3 күнге дейін қысқарды. Сонда құрылыс монтаж жұмыстарына рұқсат алу қажеттігі алынып тасталды. Тек жобалаушылар сәулет құрылыс бақылау басқармасына жұмыстардың басталу жөнінде электронды хабарлама жіберсе болғаны. Электр желілеріне қосылу процедурасы 77 күннен 66 күнге дейін азайды. Бұрын 7 кезеңнен тұрса, енді 4 кезеңге дейін қысқарды. Бұл Қазақстанның жаһандық бәсекеге қабілеттілік бойынша индексін арттыратыны сөзсіз, дейді мамандары. Құрылыс монтаж жұмыстарының басталуында рұқсат қағаздарын алынып тасталды. Және олардың қорытындысы сараптамасы бойынша да жұмыстар алынып тасталды. Энергетика қадағалау бақылаудың рұқсат қағаздары алынып тасталып, осы бағытта басқа да заңнамалық өзгерістер енгізіліп, бұлардың кедергілердің көлемін азайту, оларды 7-ден 4-ке дейін қысқарту, қосылу мерзімдерін азайту, энергия таратушы мекемелерге қатысты жақсарту жұмыстары жүргізілуде.